Шымкентте кеш сағат 10-лар шамасында жол апаты тіркелді. Қазыбек би және Толстой көшелерінің қиылысында Лада Приора және Хонда көліктері соғысып қалған. Куәгерлердің айтуынша, екі көлік те бір көшемен келе жатады. Сөйтіп Хонда көлігінің жүргізушісі солға қарай бұрылмақ болады. Осы кезде қарсы бағыттан келе жатқан Лада келіп, екі көлік соғысқан. Абырой болғанда жол апатының салдарынан адамдар ауыр жарақат алған жоқ. Дегенмен екі көлікке едәуір материалдар шығын келді. Тағы бір жол апаты Республика даңғылы мен Бейбітшілік көшесінің қиылысына тіркелді. Мұнда Audi A6 автокөлігі жолдың шетіндегі шағын темір ескерткішке барып соғысқан. Audi көлігі жолаушысының айтуынша, бұл жол апатына басқа ешкімнің кінәсі жоқ. Тек рөлді басқарып келе жатқан зейнеткер кісі кенет өзін жайсыз сезініп көлікті басқара алмай қалыпты. Audi содан барып жолдың шетіне шығып кеткен. Куәгерлер тез арада жедел жәрдем дәрігерлеріне хабар берді. Себебі рөлдегі жүргізушіден бөлек көліктің ішіндегі тағы бір егде кісіге де дәрігерлердің көмегі қажет. Ол екеуін жедел жәрдем бригадасы ауруханаға алып кетті. Оңтүстіктің полицейлері велосипедшіні қағып оқиға орнынан қашып кеткен көлік жүргізушісін ұстады. 14 тамыз күні кешкі сағат 7:50 шамасында Сарыағаш аудандық ішкі істер бөлімінің кезекшісіне Жібек жолы Жетісай тас жолында велосипедші жарақат алған туралы суыт хабар түскен. Оқиға орнына жеткен полицейлер ВАЗ маркалы автокөліктің белгісіз жүргізушісі 45-47 жас шамасындағы велосипедшіні қағып қашып кеткен анықтайды. Жол апатының салдарынан велосипедші ауыр дене жарақаттарымен аудандық аурухананың жансақтау бөліміне түсіп, есін жимаған күйі қайтыс болды. Аудандық полиция қызметкерлерінің жүргізген жедел іздестіру іс-шараларының нәтижесінде ВАЗ көлігінің жүргізушісі ұсталды. Ол 32 жастағы жергілікті тұрғын болып шыққан. Күдікті азамат сол күні автокөлікті мас күйінде басқарғанын мойындады. Велосипед мінген адамды қаққан соң қорыққанынан оқиға орнынан қашып кеттім деп отыр. Қазір осы оқиғаға байланысты Қылмыстық кодексінің 345-ші және 347-ші баптарына сай іс қозғалды. Күдікті азамат сотқа дейінгі тергеу абақтысында қамауда жатыр.